Президент сапары аясында Қазақстан мен Монголия 11 құжатқа қол қойды. Сонымен қатар стратегиялық серіктестік туралы декларация қабылданды. Осы келісімдер екі ел арасындағы байланыстың дамуына қалай әсер етеді? Бұл туралы әріптесім Шерхан Жамбылұлынан білейік. Шерхан, Қазақ-Монғол әріптестігі қай бағытта дамымақ? Шерхан? Ләйлә, бұл президенттің Монголия еліне мемлекет басшысы ретіндегі алғашқы сапары, сондықтан Қасым-Жомарт Тоқаев бұған ерекше мән беретінін айтты. Бүгінгі салтанат рәсімінен кейін қос елдің басшысы келіссөздер жүргізді, оған екі жақтан да үлкен құрамдағы делегация қатысты. Мемлекет басшысы мәдени гуманитарлық байланысты нығайтудың мән маңызына тоқталып, Астанада өткен дүниежүзілік көшпенділер ойындарына қатысқаны үшін монғол спортшыларына алғыс айтты. Қасым-Жомарт Тоқаев Қазақстан-Монғол студенттері үшін квота санын ұлғайтуға дайын екенін мәлімдеді. Сондай-ақ екі ел ғалымдарын ортақ бай тарихи мұрамызды бірлесе зерттеуге шақырды. Бұдан бөлек президент экологиялық, тарихи, этнографиялық және экономикалық туризм бағыттарында бірлесе жұмыс істеуге мол мүмкіндік бар екенін атап өтті. Монғолия Қазақстанның Азиядағы сенімді серіктесі. Біздің тарихымыз ортақ. Қазақ және монғол халықтары ұлы дала өркениетінің мұрагерлері. Ынтымақтастықты жаңа стратегиялық деңгейге көтеру екі елдің мүддесіне сай келеді. Біз Монголияның жетістігіне әрдайым қуанамыз. Монголияның экономикасы жоғары қарқынмен дамып келе жатыр. Былтыр өсуі 6%-ға жетті. Бұл өте жақсы көрсеткіш. Президент өз сөзінде бүгінгі кездесу Қазақ тарихында айрықша орын алатын жошылысының 8 жылдығымен тұспа-тұс келіп отыр. Мұның екі халық үшін символдық мәні зор екенін айтты. Сонымен қатар екі ел алыс-берісті таяу жылдары 500 миллион ақш долларына жеткізу үшін күш салмақ. Жалпы қол қойылған құжаттар ауыл шаруашылығы, цифрлық технологиялар, қазба байлықтарын игеру, мәдениет пен туризм салаларын қамтиды. Бұл туралы толығырақ кешкі 20:00-дегі ақпаратта тарқатып айтамын. Ләйлә. Рахмет әріптес. Айта өтейін, Ұлан Батырдан тікелей қосылып мән-жайды баяндаған Шерхан Жамбылұлы.